Баянауыл ұлттық саябағында өрт оқшауланды. Жергілікті атқарушы органдардың ақпараты бойынша жалын шарпыған аумақ 800 гектарды құрайды. Айта кетейік, өрт туралы ақпарат кеше сағат 12:45-те келіп түскен. Қызылтау ауылынан 20 шақырым жерде ашық аумақта құрғақ шөп жана бастаған. Өрт Албинск орманшылығының аумағына өтіп, сол жерде 20 гектар аумаққа да шарпыды. Жалынды сөндіруге облыстың төтенше жағдайлар департаменті, орман шаруашылығы, ерікті өртке қарсы құрылымдары мен жергілікті атқарушы органдардың 130 адамы мен 35 техникасы тартылды.